Жайлымды ешкім заңсыз емдене алмайды. Бүгін сенаторлар жайлым тапшылығы мәселесін шешуге қатысты заң жобасын мақұлдады. Енді Шалғайдағы жайлымдарды 5 жылға тегін емденуге ешкім мүмкіндік бермейді. Сонымен қатар жайлымға иелік ететіндер бұл жерлерді кем дегенде 50%-ға пайдалану керек. Егер пайдаланған жерлерде мал аз болса, мемлекет ол жайлымда жері алқабы жетіспейтін басқа фермерге бере алады. Соңғы жылдары ауыл тұрғындары арасында жайылымдық жерлер мәселесі жиі көтеріліп жүр. Осы өзекті проблемаларды назарға алып, сенаторларымыз бірқатар заңнамалық өзгерістерге бастамашылық жасады. Атап айтқанда, жайылымдардың халыққа қол жетімділігін қамтамасыз етуге және оны ұтымды пайдалануға арналған жаңа ережелер топтамасы мақұлданып отыр. Сондай-ақ, жер құнарлығын сақтауды көздейтін тың түзетулер енгізілді. Қаралған заң жайылымдарды басқару және пайдалану саласындағы мемлекеттік саясатты жетілдіруге, сондай-ақ, елімізде ауыл шаруашылығын дамытуға өз үлесін қосады деп сенеміз.